маған дәл қазір бір әңгіменің жүйесі ойыма келіп тұр. Бұл өзі ауылда тұратын. Айналасының көбі жақтыра бермейтін бір мен туралы. Жұмыс десе есі кетіп. Тіпті ауыр жатқан әйеліне де қарауға мұрша жоқ. Жұмыста да алыс дегені соншалықты. Әйелін емдетуге ақшасы да жоқ. Әңгіме топас деп аталады. Өте қызықты. Жүр дедім мен саған. Достар, бүгін қайғылы жағдай орын алды. Өте өкінішті. Бірақ сіздер сабыр сақтаңыздар. Құрпа дейін. Сізден соңғы рет сұрап тұрмын. Комбинатта сол жылы не болды? Сен неге оны өлтірдің? Көп қиналмасын дегенім ғой. Бұл басқа жол. Бұл басқа жол деп жатырмын аға. Дастан, давай все бросим. Бросим и давай вернемся. Че ты сказал? Ағалар, үстіп отыра береміз ба? Әрекет жасайық. Қайсар, біз дайынбыз. Бірақ ертең біз не күтіп тұр? Саған ештеңе болмайтыны, уәде бер. Жарайды. Уәде бер! Уәде берем.